Армансыздар, құрметті көрермендер, эфирде Қозыбаев университеті және оның парасат бағдарламасы. Эфир тізгінде мен Құдабай Назерке. Алдағы 20 минут бойы біз университетіміздің маңызды және қызықты ақпараттарымен бөлісетін боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Солтүстік Қазақстан университетінде Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің азаматтық бастамаларды қолдау орталығының қолдауымен жастардың бойында сыбайлас жемқорлыққа қарсы сананы қалыптастыру жөніндегі іс-шаралар кешенін жүргізу атты әлеуметтік жоба шеңберінде студенттермен кездесу өткізілді. Жаңару сыбайлас жемқорлыққа қарсы жалпы ұлттық қозғалыс ұйымы мен Қызылжар адалдық алаңы жобалық офисінің өкілдері жастармен жемқорлықтың алдын алу бойынша әңгіме өрбітті. Мамандар бармақ басты көз қыстылықтың неге әкеп соқтыратынын және оның адам өміріне қалай әсер ететіндігін жете түсіндірді. Жалпы бұл іс-шараға оқу орындарының студенттері онлайн және офлайн форматта қатысты. Айта кету қажет, мұндай бастаманы жаңару сыбайлас жемқорлыққа қарсы жалпы ұлттық қозғалыс ұйымы биыл жастарға арнап шығарған жаңа жоба аясында қолға алып отыр. Мағжан Жұмабаев айтқандай, мен жастарға сенемін деп, сол сияқты бізді бүгін жастарға сенеміз, сондықтан жастарға үлкен сенім артып отырмыз. Бүгінгі біздің жастарымыз ертең оқу бітіріп, ертең маман болады, сол маман болған кезде өздерінің жұмыстарында адал қызмет жасап, еліне адал қызмет жасаса, соның өзі үлкен борыш деп айтуға болады. Сондықтан әр адам өзінің борышын елдің алдында, ата-ананың артында жалпы орындау керек. Аннелиз Мария Франк. Германияда дүниеге келген еврей қызы. Билікке Адольф Гитлер келгеннен кейін нацистік террордан тығылып, Нидерландта бас сауғалайды. Жас қыз отбасымен бірге тығылып жүріп, тарихта қалған өзінің атақты күнделігін жазады. Бұл кітап кішкентай қыздың тағдырын миллиондаған адамдардың қайғысымен біріктіре алғандықтан әлемдік бестселлерге айналды. 15 мамырдан бері Солтүстік Қазақстан университетінде Еркіндік қанаты филиалының ұйымдастыруымен Анна Франк тарих сабақтары деген атаумен тарихи көрме ұйымдастырып келеді. Көрмеде қыздың күнделігінен алынған цитаталар мен еврей халқына қарсы жасалған репрессияны суреттейтін тарихи суреттер студенттер назарына ұсынылды. Біз бүгін адам құқықтарының барлық құндылықтарын көрсетеміз. Сол замандағы барлық қорқынышты сәттерді және қыздың жалпы өмір тарихын Анна Франк күнделігінің призмасы арқылы көруге болады. Көрме арқылы жастарға адам құқығы мен моральдық құндылықтарды сақтаудың маңызды екенін және соғыс зардабының қаншалықты ауыр болғандығын жеткізгіміз келеді. Анна Франк күнделігі нацизмді айқындап суреттейтін құжат. Өзінің алғашқы жазбасын Анна 1942 жылы 12 маусымда 13 жасқа толған туған күнінде жазыпты. Ал соңғы жазбасы 1944 жылы жазылған. 2 жыл ішінде жазылған жазбаларға қарап, антисемитистік қозғалыстар мен жан түршігерлік қиындықтарды сезуге болады. Дәл осындай көрмелер тарихқа жаңа көзқараспен қарауды үйретеді. Анна Франктың басынан өткен нәубеттерді өзіміз сезініп, адам құқығын жоғары қоюымыз керек. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай көрме жастарға тарихи ақпараттық жағынан ғана емес, моральдық нормаларды ұстану жөнінен де сабақ бола алады. Анна Франктың есімі әлем оқырмандарына жақсы таныс. 15 жасар еврей қыз Аннаның күнделігі әлемдегі ең көп оқылатын 10 кітаптың санатына кіреді. Сағат сайын жаһанда Аннамен қанша адам сырласып, қанша адамның сезім иірімдері әртүрлі геометриялық күйлерге енеді. Анна Франк тарих сабақтар атты көрме 25 мамырға дейін көрермен назарына ұсынылады. Гиппократ айтпақшы, біздің жеген тамағымыз бізге пайдалы дәрі, ал дәрі тамағымыз болу керек. Қазіргі таңда жоғарғы оқу орындарында оқитын білімгерлер арасында ас қорыту жүйесінің бұзылу мәселесі көбейіп барады. Студенттер арасында асқазан ішек жолдары ауруының таралуының негізгі себептері экологияның нашарлауы, әлеуметтік экономикалық жағдайдың тұрақсыздығы, ас қимылдау, салауатты өмір салтын ұстанбау, демалыс және еңбек режимін дұрыс ұйымдастырылмауы, өз денсаулығы туралы толық ақпараттың болмауы және дұрыс тамақтанбауы болып табылады. Дұрыс тамақтану тек қана көкөністер мен дәнді дақылдармен ғана тамақтану емес, оған мағынасына өте көп мағыналар саяды. Уақытылы тамақтану, аз-аздан үздіксіз тамақтану
Жөнеде мысалға бізде студенттерде қазіргі таңда тек қана көкөністермен және дәнді дақылдармен ғана қоректену мүмкін емес. Қазір студенттердің тамақтану туралы айтып жатырмыз. Негізі бұл үлкендердің арасында да өзекті мәселе. Көп отбасыда тамақтану дәстүрі дұрыс қалыптаспаған болуы мүмкін. Ал студенттер үйінде көргенін істейді. Сондықтан мұндай мәселе тек жастарға қатысты емес дейді. Қоңырау болғаннан кейін біз барамыз ғой, студенттердің асханасына барамыз. Және де онда көптеген қуырылған өнімдер сатады, газды, сусын да сатады. Оның орнына жарты литр су алуды кеңес беретін, немесе кәдімгі суды ұнатпайтындар мысалы лимонмен дәмі бар, және де жалбызбен дәмі бар, өте керемет сулар шығып жатыр. Олардың пайдасы жоғары. Пайдасы жоғарылық болып келеді. Тиімді тамақтану салауатты өмір салтының негіздерінің бірі. Сатып алынатын заттың құрамына, сапасына мән беріп, ағзаға пайдалы және зиянды өнімді ажырата алу қажет. Себебі студенттер денсаулығы өзін жақсы сезіну және сабақ үлгерімі оның тұтынатын тамағына тікелей қатысты. Бүгінгі студент ертеңгі білікті маман иесі екенін ескерсек, маман даярлауда білімгерлердің денсаулығын, студенттердің күнделікті тұтынатын дұрыс ас мәзірін құрастыру өте маңызды. Сондықтан да студент денсаулық басты байлық екенін естен шығармағаныңыз абзал. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді усыма қолымды мезгілінен кештермедім дейді Хакім Абай. Арма экран алдындағы көзқарақты көрермен. Бүгінгі сырлы сұхбат бағдарламасының құрметті қонағы Абай тану ғылыми әдістемелік орталығының қызметкері Жазира Көкбас қызымен болмақ. Қош келдіңіз. Әңгімеміздің басын Абай тану орталығынан бастасақ. Енді Абай Құнанбайұлы қазақ халқының бағына біткен дара тұлға. Хәм бұл кісінің шығармаларын қазіргі жастар ұлықтап жүреді, оқиды. Енді осы Абай орталығының ашылуы мен мақсаты жайында тоқтап өткен болсаңыз. Енді бұл Абайтану орталығының ашылуы деген туралы мақсат міндеттері негізі алдындағы сұхбаттарда айтылған. Дегенмен енді сіз сұрап отырғаннан кейін оны айта кетейін. 2020 жылдың қараша айында осы Абайтану орталығы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына жылдығы кезеңінде соның қарсаңында ашылған болатын. Енді бұл Абайтану орталығы деп арнайы өз атында айтып отырмыз ғой, ғылыми әдістемелік дегеннен кейін жалпы осы біздің университетте оқитын қазақ жастарына, тек қазақ жастар емес, жалпы осында оқитын студенттерге ғылыми әдістемелік көмек көрсету. Оның ішінде қандай ғылыми әдістемелік көмек көрсету? Абай шығармашылығы тұрғысынан кім мысалы Абайды оқығысы келеді, кім Абайды білгісі келеді деген сияқты. Басында біздің университетте Абайтану деген пән жалпы университеттің бірінші курсында жүргізілетін. Бұл жерде бұл яғни Абайды кез келген қазақ білу міндет деген кезіндегі Қасым Жомарт Кемелұлының Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан деген мақаласында айтылған еді. Бірақ сол айтылған дүние, жасалған дүние бір жыл ғана жүргізілді. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы өткеннен кейін осы дәрістер бірінші курстың оқытылуынан алынып қалды. Неге екенін белгісіз, енді оны жоғары жақтағы басшылар оған өздері жауап береді. Не үшін Абайды қазіргі жастарға білгізуге құмар емес? Бір сөз айтқанда, негізі бізде кезіндегі кез келген мынау қазақтың жаңағы ақын жазушыларының әңгімесінен айтатын болсақ, немесе Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі айтқан Абай шығармашылығы дейді, біз қараңғыда қалай адассақ темірқазықты қалай тауып аламыз, темірқазық арқылы дейді. Абай шығармашылық жастардың адасып кетуіне дәл солай жол тауып беретін үлкен шығармалар деген. Кітап адам жанының айнасы деп жатамыз. Десе де кейінгі жылдары жастардың кітап оқуға болған қызығушылығы мен кітап оқу үрдісі көңіл қанағаттандырарлықтай емес. Бұның себебі неде деп ойлайсыз? Бүгінгі жастардың кітап оқуға қызығушылығының төмендеп кетуі дегенге келетін болса, мен айтар едім, біздің мынау қазіргі отбасы құндылығы, отбасы институты дейміз ғой, соның отбасындағы тәрбиенің төмендеп кетуіне байланысты. Біздің қазақ балалары отбасында қазақтың ертегісін тыңдамаса, қазақтың жыр дастандарын тыңдамаса,
Biz onu öz günden kiyin sen kitap oku deyip, onu biz kitap kumarlıqa kalay tərbiyeleyemiz. Sonu aydınız mı? Bu bir. Ekinciden, arasında da otbasında eşkanday kazaktın bir sözün estimegen. Ya? Ot balanı biz kazak mektebine kelip kırgızemiz de, al endi kitap oku deyimiz. Tül bilmeydin baladan biz kitapta okuğa kalay talap etemiz. Bu da bir, ya? Ol ışın, kazır men oylayım, kazırgı bizdin zamanımız ötüp ketti endigi zaman sizlerin zamanlarınız qoy. Sizlerin tutastarınız, sizler siyaqtı endi jaş atana bolup jatqandarda eng birinci solar tärbiyelew kerek kitap okuğa, yani atananı tärbiyelew kerek. Eng birinci mına otbası institutun kalıptastıruımız kerek. Sonan keyin bir biz barıp biz balalarga kitap oku degenni talap etuimiz kerek. Abay Kunanbayulu, Ibray Altınsarin, Şohan Valihan jäne Alaş Qayratkerler. Bu kişilerin eñbek jollarını, yani eñbeklerini jazgan, ötken ömürdin entisinde kaldırıp, bilimnin özü däwir ağısımen birge kanattanu kerek degen közkaras jastar arasında keng awkımda kolданылып jür. Bunun kançalık durus jäne bul közkaras neden tuğundaydı? Bul jastardın sawatsızdığından tuğundaydı. Negizi Asqar tau kança alıstağın sayın bekti tüsöt deyken kazakta bir şahsı söz var. Biz jağan sözümüzden basında aytıq, abay şağarmaşılığı bizden adasıp bar jatkanda jol tabuğa kümük tüsötün ülken şağarmalar dedik. Kazaktın jastarın bilimdi oğan toğan boluğuna ülken arman etken ulu jazuşlardı biz olay kinelauımız dürüs emes. Олардың шығармашылығын оқымау, бүгінгі жастардың көзқарасы деген сияқты. Абайдың жетінші қара сөзінде мынандай сөз бар. Өз білгенің өзіңе, өз білгенім өзіме, кісі ақылымен бай болғанша өз ақылымен жарлы болайын деген екен деп жетінші қара сөзінің соңына таман сөйтіп солай айтқан екен. Міне біздің жастардың жаңағы сөзді тыңдамауын абай айтып отыр, сөз тыңдамайтынын білді. Абай бірінші қара сөзінде былай айтады. Mal bağı gerek ba, jan bağı gerek ba deyip aytıp keledi aytat. Eger deydi erten osının barlığı biruge kerek bolsa, men onu aq qağaz qara siyaga jazıp qaldırayın deydi. Biruge kerek bolsa oqır, kerek bolmasa öz sözüm özimdiki deydi tağı da. Kördiniz ba? Endi bugünkü tañda biz osı Abay şığarmaşılığın buyıl endi Ahmet Baytursunovtun 150 jıldığı deyip bugün älem bolıp toylap jatkan kezde жастар сөйтіп айтты екен деп солардың шығармасын оқып көріңіздер. Олардың да арман тілегі бүгінгі болашақтың жастарын білімге ғылымға шақырып кеткен. Білімді ойы оқыған тоқыған азамат болып өсуді олар аңсады. Былтыр Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығы кезеңінде енді біз жастарға бүкіл Ыбырай шығармашылығын оқыттық. Өздеріңіз білесіздер оқыған шығарсыздар. Ыбырай шығармашылығының өн бойы толған тәрбие. Әке мен бала, жай қарапайым әке мен бала, әкесі баласын еңбекке қалай баулайды. Жай бір жататалада жатқан сынған тағы арқылы баулайды. Ең соңында әкесі баласының қолын ұстап тұрып, көп жұмысты аз сынсаң, аз жұмысты көп сынсаң, көп жұмысқа тап боларсың, балам бір рет деңгейіп алғанның орнына 10 рет деңгейіп алдың ғой. Сен бір рет деңгейсең, сен мындай қиын жұмысқа тап болмас едің дейді. Міне тәрбие қайда жатыр. Сондықтан мен айтар едім, қазақтың ақын жазушыларын, иә, осы алаштанушы біздің қалымда жаңағы ағаларымыздың шығармаларын оқып, солардың қажетті дүниесін өзіміздің қажеттілігімізге жарататын болсақ, біз мынау қазіргі бүлінген қоғамнан өзімізді бір жақсылыққа қарай баулушы едік. Қазіргі заман біліктің емес, білімнің ыңғайына бағынатын кезең. Енді осы тұста жастардың ұлттық, мысалы ұлтшылдық деңгейін көтеру үшін оларға не істемек керек, қандай жол, қандай отымды ойлар айтар едіңіз? Жастардың жаңағы ұлттық құндылығын ояту үшін әрине бүгінгі білім бәсекесінде олар заман көшінен қалып қоймауы керек. Олар көркем шығарманы оқу керек деп енді қайта-қайта айта бергеннен олар көркем шығарманы оқып кетпейді. Сондықтан бүгінгі әлеуметтік желі деген бір жақсы дүние бар ғой. Әлеуметтік желіден егер жастар жақсы дүние көрсе, қайдағы бір
жаңағы шетелдіктердің бір адамның мына ұлттық құндылықтарымызды тан жұрдай қылатын дүниелерін емес. Әлеуметтік желіде біздің қазақ фильмдерінің неше түрі бар? Неше түрлері бар? Соларды көрсе, мысалы, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсыновқа, Мұхтар Әуезовке, Абайға деген сияқты фильмдер бар, соларды көрсе. Бұл бір. Сонан кейін шетелден алатын дүниелеріміз бар ғой. Әлеуметтік желіден сол шетелдің жақсы дүниелерін алса. Сонан кейін барып, олар біз бір ғана өзіміздің мына қазақстандық біліммен шектеліп қалсақ, біздің мәдениетіміз өркендемейді, оны сіздер біліп отырсыздар. Менен жақсы білесіздер. Сондықтан жастар жан-жақты болу үшін әрине әлеуметтік желімен де қарулану керек, оқулықпен де қарулану керек. Бірақ мынау үлкенге ізет, кішіге құрмет көрсету басымырақ болу керек. Сіз үшін бүгінгі таңда ұлт зиялысы деген кім? Бүгін мен үшін мынау қазақтың ақын жазушыларының барлығы ұлт зиялылары. Мен олардан бастаймын, ұлт зиялылар деп. Біз енді қазіргі таңда жастардың, сіздердің көзқарастарыңызбен ұлт зиялылар деп бүгін мынау шоу бизнесте жүрген қазақ азаматтарын айтып жүр ғой. Жоқ, бізде әрине біз Абайды неге ұмытамыз? Біз неге Ыбырайды ұмытуымыз керек? Біз тіпті Абайдан бұрын 15-ші ғасырдағы мынау қазақ хандығын құрған Керей мен Жәнібекті неге ұмытуымыз керек? Ол ғасыр-ғасырмен санай келетін болсақ, әрине бүгін қазақтың ақын жазушыларының бар ұлт зиялылары. Олардың өнегелі өмірі мынау Қазақстанның тәуелсіздігін құру жолында өздерін құрбан еткен қазақтың азаматтары. Сондықтан қазіргі сойылын соғып биліктің қол жақпарында жүрген зиялы қауымды мен ұлт зиялылар деп айта алмаймын. Бүгінгі таңда сонда сіздің ойыңызша ұлт зиялылары жоқ? Жоқ емес, бар. Мен ұлт зиялысы деп, зиялылары деп, мысалы, өткен өмірге барады. Өткен өмірге барады. Бүгінгі өмірге айтатын болсам, мен Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты айтар едім. Өткенде бір сөзімде жастарға айттым. Қазақстан тәуелсіздігін алу жолындағы бейбіт 30 жылымыз әрине осы Нұрсұлтан Әбішұлының жасаған еңбектерінің зор екенін айтуымыз керек. Біз оны даттамауымыз керек, керісінше ақтауымыз керек деп ойлаймын. Себебі Қазақстанға жетпей жатқан Қазақстан не әлемдегі қазақтарды өзінің көрегендігі мен дейік ба, жағы бір тудың астына жинаған үлкен зиялы қауымның бірі. Уақыт бөліп ортамызға келгеніңіз үшін рахмет. Бүгінгі айтылған ойлар мен көрсетілген ұсыныстар жастардың ой елегінен өткізеді деген сенімдеміз. Құрметті көрермендер, сіздермен жүздескен сырлы сұхбат бағдарламасы. Айтқанымыз алтынның ұнтағындай ұнап жатса, қоғамға пайдамыз тисе деген жас журналистердің еңбегінің жаңғаны. Келесі кездескенше сау саламатта болайық. Осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Бағдарламаның электрондық нұсқасын www.nq.edu.kz сайтынан немесе төменде көрсетілген әлеуметтік желілерден ала аласыздар. Келесі кездескенше, күн жақсы!